Бил көрнекті ғалым, физика-математика ғалымдарының доктора Шалтай Смағұловтың туғанына 70 жыл. Осыған орай, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің өнегелі өмір сериясы бойынша ғылыми танымдық кітап жарық көрді. Туындыда ғалымның таңдамалы еңбектері, әріптестері мен шәкірттерінің естеліктері топтастырылған. Шалтай Смағұлов туралы кітаптың тұсаукесеріне елге белгілі математиктер келді. Олар үздік ғалым, лағатты ұстаздың ғибратты ғұмыры туралы жастарға сыр шертті. Ал 5 бөлімнен тұратын жинақта ғалымның ғылыми теориялары мен сирек кездесетін мұрағат құжаттары топтастырылған. Шалтай Смағұлұлы Қазақстанның аса көрнекті математика. Ол Новосибирск университетінің 4-5 курсында оқып жүргенін өзінде үлкен жаңалық ашып, сол жерде алып алған тұғын. Мысалы, ол кандидат боламын, доктор боламын деп ойлаған жоқ, үлкен проблемаларды шешсем деп ойлайды. Бұл нағыз ғалымның ойы да мақсаты да сондай болады. Шалтай Смағұлов 53 жыл ғана өмір сүрсе де, осы уақыт аралығында 8 монография жазған ғалым. Сондай-ақ оның жетекшілігімен 60-тан астам кандидаттық, 10 докторлық диссертация қорғалған. Сондықтан оның қазақ ғылымына сіңірген еңбегі зор, дейді әріптестері. Есептеу математикасының саласы сол алып келді Қазақстанға. Есептеу математикасы өте қажетті салалардың біреуі. Бүкіл өмірін ғылымға арнаған Шалтай Смағұловтың еңбектері өте өзекті. Өйткені еліміздегі мұнай газ шығаратын орындарға компьютерлік бақылау жасайтын алғашқы ақпараттық жүйелер осы ғалымның бастамасымен жасалған. Амангелді Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.